Ё-моё, сағат неше болды екен? Әрең тұрғансың ғой ұйқыдан. Ұйқым қысып қанбады ғой ұйқым. Қой, телефонды қолға алайық. Сағат неше болыпты? Мә, түскі 12 болып кеткен ба? Е, мать, ұйқыны от души жіберіппін ғой. Айтқандай, кешегі бомж не істеп жатыр екен? Қазір жуынып алайық, барып көреміз. Ана жителі арттан кіріп алды ғой. Так, жуынып алайық бет аузымызды. Ох, ох, болды. Ваннаға кешке ұйықтарға шомылып, бірақ ұйықтап шыға барайық. Шық, сөйт, молодец. Так, бүгін біз деген бомжға барып кетейік. Ол магазинде жұмысын бастаған кеше. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Визард Кесет. Бүгін біздер дейтін бомждың, әрине, мен емес, бомждың екінші бөлімін жалғастыратын боламыз. Короче, бай мен бомж ғой сондай. Мен баймын, ана бомж ғой. Ал ендеше, видео кеттік. А, тоқта, тоқта, видео басылмай тұр. Лайк басып, арна тіркел. Мен сені 3 секунд күтемін. Бір, екі, үш. Сен бассаң, жарайсың, молодец. Ал ендеше, видеоны көре бер. Так, так, бомжға звондап көрейік. Телефон алған. Тут. Алло, бомж! Алло. Не істеп жатырсың? Магазинде жұмыстамын. А, қазір саған келе жатырмын. Давай. Аха. Ох, ема, жаңбыр да басталып кетті ма? Так, погоданы тоқтады, өткелі жаңбыр екен. Ал міне, магазин кеше түнімен жасап тастаған болатынбыз. О, чё там, қалайсың, бомж? Ох, О, гитара. Ема, гитара сатып алғансың ба, не? Қара, тартам. Дай, тартшы, давай. Ой, не болып қалды? Ой, Е, дос. шегі үзіліп қалды ма, не қылды мынаны? Қазір жасашы. Давай, қазір. Дай, шыққы жібер. Қашашы. Ох, қада, давай, давай, тарт. Ой, ой. Тұрып тартшы, отырмай ақ. Давай, сөйтейік. Достар, мынаны қараңыздар, ей, мына бомж деген. О, мә, дауысы жын екен. Е, ана ана шеті үзіліп қалыпты. Иә, жалға. Сол істемей жатыр. Давай, сен істеп ал. Ой, болды. О, мә, дауысы кайф екен. Мә, достар, мынаны қараңыздар, бомж бөрі. Е, ой, бомж бөрі емес, бомж домбыра тартып өледі. Ой, гитара, то есть. Ох, кәді, ё-моё, достар, мынаны қараңыздар, ема. Иә, мен бұрында гитарист болғанмын. Дай, ән айтшы, анда басқасы екен. Мен бір балам, бір балам білмеймін, ондай ән емес, тарту өлең. А, тарту білесің ба? А, басым. Әне, тарту. Қандай, қандай телефон? Единственный қой. Е, тура менікі де айфон 6 алыпсың ғой. Қазір единственный салып қоямын қазір Каспиймен. Иә, бүгін айлық түсетін болды ғой, бересің ба? Иә, айлығын қазір беремін. 1000 теңгені салып қойдым. Рахмет. Болды, гитараны өшірші. Ей, мына төбесі тесіліп қалған ғой. Не істегенсің? Магазин төбесін де қанша жиналыпты, көрейік. Қазір бүйте салайық, болды. Аха, сөйте сал. Так, бүгіндікке сенде қанша жиналыпты? О, базар жоқ, жительдер от души келген ба? Маған от души келді. Содан кейін түстен кейін вообще келмеді. Ішім пысып, гитара сатып алдым бір, қанша, бір 2 долларға. Ішім пысып тартып. 26 доллар қалдырып қойдым, сдача керек болады ғой саған. Иә, сдача керек обязательно. Соткамды алып алайыншы. Так, бүгін сен жақсы жұмыс істепсің, иә? Иә, қазір бір минут, звондап тұрмын. Алло, иә, а, бопты, давай. Че там, не дейді? Ой, досым ғой, андай бірдеңе дейді, өшіре салма. Ал, доса сол ма? Мә. Сатқын. Мә, бүгіндікке сенің айлығың Еба. Бесеу ғой, иә? Бес стак бердім ба? Төрт. Төртеу ма? А, бесеу, бесеу ма? А, Бесеу. жоқ, төрт екен. Төртеу жете ма, әлде бесеу керек па саған? Жетеді, жетеді төртеу. Аха, е. Бүгін Бүгін салып жібердің ғой. Бүгін не істейміз? Давай, бір көлік сатып алмадық па? Кетші, көлік алшы, бомж қылып шашып. Е, как е, бүгіндікке магазин жабық деп жазып қойдым, болды. Қабырғасына жазып қойдым. Жастың ба, есік құлыптадың ғой. Құлпы, құлпы. Телефон Мә, бар. кілтті беремін мен саған. Мә, әне, бердім. А, болды, рахмет. Кеттік. Машина Давай. қаяқта екен, көрейік енді. Нормально. Қазір мен таныстарыма звондап көрейін. Алло, че там, житель, машина сатып тұрған адамдарды білесің ба? Иә, жаңа қаладан қайтпақтан кезде екі адам тұрған көлік сатып. А, ол қаяқта? А, сенің үй жағың оң жақ жоғары артында жүрсең, короче, айтады. Аха, все, все, рахмет. Қаяқта еді? Қазір. Так, еу, досым. Ау. Короче, анау бас жақта дейді. О, да, житель салды. Кете барайық. Е, гитара тартып жүрші. Достар, короче, көрдіңіздер ғой, бомж гитара тартып үйреніп алған. Мен тартып үйренбедім, үйреніп алдым өзім. Е, бүгіндікке барлық ақшамды алып алайын, ка, керек болып қалып ше. Албашы, албашы, албашы. Мынау менің шкафым емес па? Жоқ, қасындағы сенікі. Алып кетемін де. Сақтап кетесің. Алып кетемін. Е, мен 600 долларды алдым, короче. Е, банан немене? Е, бірінші бөлімде көрдің ғой. Мынаны кім берген сол? Байқамаппын. Бір подписчигім. Күндізбен барған, молодец. Сен че так? Кете, бұл сенің үйің емес, кет. Сол ғой. Еттім. Ей, кете. Кеш батып келе жатыр, ертең барайық болды. Жоқ, бара берейік десе, смело ғой. Па? Кешкі жаққа барған кайф қой. Е, кілттері соларда шығар. Жүр, міне, аяқта дейді. Қаяқта атын? Аяқта че то біреулер тұр ғой машинамен. Әне, әне, әне. Еба. Еба, жүрші, барып көрейік. Еба. Да, өзің сұрашы, мен соны қояйын. Давай, өзім сұрайын ба? Е, Қайсы сұрайық бірінші? Қайсы ұнап тұр саған? Мынаны көрейік. Мынаны ма? Еба. Еба, анау жарыстікі ғой. Еба, анау Е, мощный. Ассалаумағалейкум, братан. Е, брат, артындамын. Еді, қуанып жүр ғой. Е, братан, Менімен сөйлесіп тұр ғой. сөйлесе салшы. Че там, не дейді? Сөйлессең, 5 стак дейді мынау. 5 стак дей ма? Мынаны сұрап көрсем, бұны 4 стак дейді, бірақ мынау нашарлау ма бірдеңе. А, жоқ, мынау нормально сияқты. Қайсысы? Мынау нормально сияқты. Давай, осыны алмадық па? Мынау жалпақ еді. Деген. Е, сол кайф қой. Мустанг ма, немене? Иә, мустанг қой. Давай осыны Анау алайық. бразильский екен, қара анау мен. Е, давай осыны алайық. Давай. Братанға мен өзім бере Е, братан, қанша стак дедің? Е, бұл деген не ғой сол? Ой, 6 стакқа беріп тұрмын. Е, брат, кішкене түсші бір 5,5 стакқа. Жарайды, 5,5 стак болса, 5,5 стак. Ма, братан, саған Вот, досым, как раз. Мә, Мә. Да. Сен маған кір. Мен бұған Мә, 2 ақшаңды ал. Мә, мен бұған 3 стак бердім. Ананы ал. Ана. Алдым ба ақшасын? Не, неше стак бердің сен? 3 стак. Мен 2 стак бердім, болды. 5 стакқа түсір, е? Е, 5,5 стак. Тағы жарты стак лақтыр. Қазір, қазір. Қазір. Без проблем. Так, а, кілті сенде екен ғой. Ой. Кілті маған бердің. Е, давай, әкеші, мен айдайыншы. Айдап көрейін, иә, мен. Болды, бердім. Әкел, кілтті берші. Так, сағат неше болыпты? О, түскі. Е, Түстен түсі алса, 2 болды. машина алып бердім, жарты ақшадан көбін төлеп, мә. Сенсіз Дай, күн отыр. көру жоқ қой, мә. Кеттік. Салайық ал кілтті. О, отырдың ба? Е, кеттік. Кеттік. Ух, еба, дерзкий екен, е? Аяқ. Кеттік онда. Кетейікші, Сен е. машина алмаппын, сен машина алмадың. Е, екеуміз бір көлікте жүре берейік, а то ақша жетпейді басқа көліктерге. Е, братан, мен саған. Міне, мына жаққа парковать етіп қояйық. Мә, өзім айдап көрейін, е. Айдап көр, давай. Ақша, кілт ішінде ғой. Ішінде, ішінде. Еба, ана. Ебать, the fuck. Ебать. Оу, мені қағасың. Отырасың ба? Жоқ, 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 жоқ. Сен қара. Е, достар, бомж Боря, ой, бомж Боря деген қой, бомж көтеріліп кетті. Е, осы атын сұрап алайықшы. Е, келсін, сұрайық. Келіп алсын деді. Қара, дрифт жасай. Не дейді? Дрифт дейін ба? Кәні. Қара. Ебать, ебать. Еба, болды ғой, қой. Қой, болды. Права жоқ. Е, осы сенің атың кім? Менің атым ба? Е. Камбот демеш. А, компот па, не камбот па? Бот, камбот ең соңғысы. Бот болады. А, бот па? А, ат Е. салмайтын бот екен, сол Free Fire'да. Е, Е, қалсын дейді. Е, бүгіндікке деген база жоқ, а? Е, е, А? не ғой? Ей, саған қыз керек қой? Е, Жоқ, е, кет, е, кет, кет. Е, болмайды, қойса. Е, ана кілтін алып қойса, е. Кілтін, а, ой, иә, кілт алып қой. Е, қыз керек емес па? Жоқ, Ей, а? Ей, кілт. жөндеп алайық. Ой, кілт деп қой. Ей, көтінде көлігім бар ғой. Е, давай саған жүрші. Сол. Е, қазір жүрші. Бір. Е, жүрші, мэрге бар. Ей, права дайын, жүрші. Мэрге барып жер сатып алайық саған. Керемет үй соғайық. Жүр, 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 артынан жүр. Мэр бар осы. Ту, мына жаңбырда құрта берді ғой. Қайта қайта жау. Өтпелі жаңбыр ғой бұл. Е, мен сені таппай қалдым. Қайдасың? Кузницама келші. Ой, сен кузницаң. А, алдындасың ба? Е, е, не пәле, тари. Ой, кіп кішкентай қалада адасып жүрсің. Ей, мен доспын, мен не, сен майдалап өтесің. Жаңадан келдім, кеше ғана келдік қой мен. Е, сосын сен кішкене қаттырақ сөйлеші, дауысың дұрыс естілмейді не видеода да. Давай. Сөйле қаттырақ оданша. Аха, лучше мен қазір мэрмен сөйлесіп шығайын, иә, сен күте тұр. Сөйлеші, сол бір жер алып берші, үй салайықшы. Аха, Болмыш ұқсап бір біреудің үйінде тұра бермей, ескі құсқа. Аха, жақсы. Так, все, сұрадым. Ала бер дейді. Ақшасын сосын төлеймін дедім, жақсы деді. Менде бар ғой, неше стак Е, деді? Каспиймен ака төлей салайын. 3,5 стак мен беріп шығайын ба? 7 стак дейді. Ойбай, мен қазір жартысын беріп Мен шығайын. 4 стак төлеп қойдым Каспиймен. Мен 3 стак беріп шығайын. Каспий. Жартысын өзіме алып қояйын. А, наличка төлейсің ба сен? Е, 3 стак наличка төлеп қоямын. Аха, сөйт. Қазір мен сенің жеріне бара берейін, сен тұратын үй жағына. Короче, мына жерде деді, 7 стакқа деді. Ой. Вот, міне, осы жерге үй салады скоро. Камаздар келу керек. Так, келген соң бастайық. Так, міне. Бе, болмыш, қайдасың? Мен артынан. А, ой. Е, че там, үйіңді бүгін бастайсың ба сол? Е. Е, онша мен гамаздарға заказ, ой, камаздарға заказ айтып жіберейін. Е, менде таныс біреу бар, подстройщик, соны шақырайын ба? Сөйтші, шақырайыншы. Бір үш, бесеу бар. Аха. Ақша бар ма менде? Қазір үйде бар шығар, Е, көремін. менде бар, уайна, сен бүткіл ақшаны саған Қазір беремін. бес подстройщик шақырайын, өздері құрыпса да. Е, жетеу шақыр, бесеу үлгермейді. Иә. Жарайды. Өзің білші, неше шақырайын? Екеу сол жетеді. Иә, жетеу. Екеуміз де арасында көмектесіп Е, қояйық. давай, мен кет. Аха, сені шақыр. Е, мен барып үйге барып қайтайын, иә? Давай. Ана жерді уайымдама, ешкім ала алмайды. Е, сызығын сызып қою керек еді ана надан надан деп. Е, похуй, как келген соң Бәрібір көреміз. ма? Аха. Да, короче, анау не істеп жатыр екен, барып көрейік. Е, кетші бар. Мә, осы бар ғой, надоелсіңдер, менің үйімнен кетпейсіңдер ғой. Тұршы, бар, кетші. Ё. Мә, интернетте қатып жатыр ғой, қатпайтын кезде бір Майнкрафттан видео түсірсек. Иә, достар, дәл қазір интернет қатып жатыр. Қой, онша болмышқа барайық. Так. Болмыш. Алло, Визард, Алло, алло. мен үйімдемін. А? Үйімде отырмын. А, аха, аха. Е, сен жоқ, іздейтін болсаң. Аха, келдім міне. А, қазір есікті ашайын. Чик, чик. Давай, кір. Ой, че там, не істеп жатсың? Ақылдасып жатқан мына балалармен. О, Ешкім көрмесін. компьютермен Иә, сол үй звондап сызып отырмын. жатсың ба? Иә, компьютермен жоспар құрып жатырмын. Мынандай үй салайық деп. Е, сонымен бас үй салатын болдым мен. Бас? Иә, сен, Бас үй? иә, сен басың болушы еді ғой, сондай үй саламын. Менің скинім басым, а? Иә, күшті ғой. Ей, терезе болмаса қап қараңғы ғой. Е, ана ақ көздерің болады ғой, соны қоя саламыз. А, мен ақ Терезе. көздерімді терезе қыласың ба? Иә, кайф болады. Қара көзді терезе қыла сал. Иә, күшті. Соны сен салайық, бола ма? Да, болады, смело ғой. Сондай салғым келіп тұр да. Аха, жарайды. Йо, достар, мынау мынау не сөз? Жақсы, достар, бүгін мынау үй соғады екен. Иә, қазір анау келем деген бала. Аха. Е, Че там? мынаны қарасай, дәу жері күшті. Айтпашы, е, майка, барайыншы мен де. Ё-моё, кең жер ғой. Рахатпен. Е, есімше, үй міне осы жерде болады, міне. Иә, білемін, көрдім. Мә, ебать, менің үйімнен басып алсаң қалай болады екен? Екі этаж шығарасың ба? Е, давай сөйт, екі этаж шығарып ал. Кайф Екі болады. этаж қылып па? Ол Иә. үшін дәу қылып соғу керек қой бізге. Қойшы. Да, иә, сондай болып тұр ғой, ё-моё. Дәу қылып шығарамыз ба? Иә, Онда 10 блок қылып шығарайық та. өзім білеміз. Е, бопты. Сөйтейік онда ше. Бүгін сен үйіңді соғып тастайық, өзбектерді, өзбекшаларды шақырып. Бопты. Аха, сөйтейік онда. Е, Ал, достар, сіздермен болған мен, Визард KZ, және де қасымда болмыш, ол болмыш Камбот. Ол қайда десеңіздер, ол қойшы, видеоды аяқтамаймын, барып ұйықтаймын. Кетші, шаршап кеттім дейді, бүгіндікке жетеді, от души деді. Сөйтіп ол ұйықтап жатыр. Ал сіздермен болған мен, Визард KZ, аман сау болыңыздар. Ехла ғой, короче.